Қайырлы күн достар, қалайсыздар? Менің каналымда әдеттегідей сіздермен жаңа рецепт вареная сгущенка мен балмұздақ дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге қажетті құрамдарды әдеттегідей описаниеде көрсетіп өтемін. Құрамы өте оп-оңай, 3 қана заттан тұрады: сүт, вареная сгущенка және кілегейден тұрады. Кілегейдің сапасы өте жақсы болғаны дұрыс, яғни 33%-дан жоғары кілегейді пайдаланған дұрыс болады. Енді сүтіміздің үстіне барлық вареная сгущенкамызды салып, жақсылап араластырып аламыз да, баяу отта вареная сгущенкасы әбден ерігенше қайнатып, яғни ерітіп алатын боламыз. Міне осындай құрам болды менде. Жақсылап қайнатып алдым. Енді оны салқындатуға, толығымен салқындатуға жібереміз де, кілегейімізді жақсылап осылай крем тәрізді етіп езіп алатын боламыз. Жақсылап осындай міне крем тәрізді болу керек. Міне көріп тұрғандарыңыздай видеодай. Енді әбден суыған вареная сгущенка мен сүт қосылған құрамға кілегейімізді қосып жақсылап араластырып аламыз да, барлығын жақсылап араластырамыз да, өзімізге қажет формада балмұздақ дайындайтын боламыз. Менде осындай кішкентай аюлардың формасы бар, мүсіні бар форма бар менде, сондықтан осында дайындаймын, ал қалған бөліктерін басқа ыдысқа салып алатын боламын. Құрамына қажетінше фрукты немесе көкөністер салсаңыз болады, шоколад салсаңыз болады, өзіңізге ұнағандай етіп әрлеп алсаңыз болады. Енді менде бұл жерде бақшада аз ғана құлпынай болғандықтан соны турап салдым. Одан кейін қалған бөліктерін, қалған балмұздақтың дайын болғандарын осындай ыдыстарға бөліп салып аламын да. Одан кейін екінші ыдысыма өзіме қажетімше әрлейтін боламын. Мен бұл жерде жаңғақтың үгінділері бар, осыларды жайлап сеуіп шықтым да. Енді дайын болған барлық балмұздақтарымды мұздатқышқа 4-5 сағатқа қатырып алатын боламын. Міне менде осындай балмұздақтар дайын болды. Дәмі өте керемет, тәтті болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Балапандарыңызға, жақындарыңызға ұнайды деген ойдамын. Видеом ұнаса лайк басып, каналыма тіркеліңіздер.